Кәдімгі қаншама мұсылман мемлекеттер қиналып жатыр. Бәрі намаз оқиды, бәрі Аллаға иман келтірген. Ал біздерде қазір қаншама елдер намаз оқымайды, Аллаға иман келтірмейді, мысалы, бірақ жақсы өмір сүріп әлем болады деді. Осылай болады негізінде, бұл әділдік па? Ибрахим атқамның жаңағы айтқан әңгімесі бар ғой, Басраға барып. Сіздердің жүректеріңіздің күнәдан өлгенін көрініп тұр, ондай өлген жүректің дұғасы қабыл болмайды деп тұр. Жаңа мен мысалым келтірдім ғой. Біз өзімізге қарайық, қай жерде кеттік, біз не жіберіп қойдық, қандай кемшілігіміз бар. Алла тағала әрекет жасағанға береді, Алла тағала дұрыс жүргенге, алдамаған, қиямат жасамағанға береді. Ол кәпір бола ма, мұсылман бола ма, ода айырмашылығы жоқ, Алла береді. Ибрахим пайғамбар бір күні жаңағы бір мүшрик дейді ғой, мүшрик Ибрахим пайғамбардың көмек сұрап келеді, үйіне қонақ қылады. Қонақ қып болып оған жаңа өтініш жасайды ғой, мен дінімді қабылдашы деп. Ол дінін қабылдамағаннан кейін реніш білдіреді, кетіп қалады. Сонда Алла тағала Ибрахим пайғамбарға айтады, о Ибрахим дейді, сен бір тамақ беруге міндеттеніп жатсың ба, ана сен дінімді қабылдама деп соған сен реніш жасап міндеттеніп жатырсың ба дейді. Ол иман келтірмесе де мен осы уақытқа шейін соның ризығын беріп келе жатырмын ғой дейді ғой. Қараңызшы, осы уақытқа шейін мен оның ризығын беріп келе жатырмын. Ол дінді қабылдап маған кәлимаға тілін келтірмесе де дейді ғой. Сол сияқты дүние, бір ғалымдарымыз мынау Европаны көріп келген кезде айтқан екен, Европаға бардым, ол жақтан исламды көрдім, бірақ мұсылманды көре алмадым депті. Мұсылман әлеміне келгенде дейді, мен бұл жақта мұсылманды көрдім, бірақ исламды көре алмадым депті ғой. Яғни исламның бұйырған нәрсесін біз орындамасақ, әрине ол бізге қиын. Оларда ислам бар. Яғни өтірік айтпайтын, ғылымға талпынып, жаңағы әділдік дейміз, бүкіл нәрселер бар, бірақ оларда иман жоқ. Алла тағала ол мұсылмансыз ба, мұсылман емессіз ба, әрекет жасағанға Алла береді, бірақ оның есебін сіз бересіз. Сонда қазір таяқ жеп отырған мұсылмандар сонда дұрыс құлшылық ғибадат қылмай жатқан деп шығып жатыр ма, сонда жауабы жоқ. Біз кінәні, қателікті өзімізден іздеуіміз керек қой. Алла тағала мысалы Құранда айтады, Құранда былай дейді да, оқыңдар, біліңдер, Құранды білім иелері ғана түсінеді дейді. Енді ғылымда, білімде біз жетістікке жетіп жатырмыз ба деген сұрақ туындайды. Айтыңыздаршы, ғылымда, білімде жетістікке жетіп жатырмыз ба? Ғылымда біз көш соңындамыз, мұсылман ретінде оқығымыз келмейді. Медицинамен, ғылыммен, технологиямен айналысқымыз келмейді мысалында. Біз Алланың бұйырған нәрсесін орындағымыз келмейді. Жаңа айттым ғой, Алланы біз жақсы көреміз дейміз, бірақ Алланың әмірлерін орындамаймыз. Біздің қиыншылық жеріміз сол да. Сондай нәрселерді көп қой санамалай берді мысалы. Кінәдің біразы біз өзімізде. Білімге, ғылымға біз ден қоюымыз керек. Жоқ, мұсылман болған үшін бәрі түбінде жұмаққа барады. Амал жасамаған үшін Аллаға есеп береді. Жаңа мен уағызымда айтып өттім ғой, Аллаға есеп береді бес нәрседе. Одан ешкім ешқайда қашып құтыла алмайды. Енді Алланың кеңшілігі көп, біз ештеңе айта алмаймыз. Егер де ол тәубе жасап Алладан кешірім сұраса, тәубені кешіруші жаратқан Алла, оған да ештеңе айта алмаймыз. Алланың кеңшілігі менен кешіріміне біз жауап айта алмаймыз, Алланың құзырында дүние. Сонда негізінде былай айтылады, негізі данын айтқанымыз осы намаз оқығандардың кесірінен осылай деп жатты. Сонда Қазақстан дамымай қалғаны сонда... Жоқ, оған қатысы жоқ қой. Оған қатысы жоқ. Ол намазға неге қатысы жоқ қой. Жалпы бұл жерде біз былай түсінуіміз керек қой. Діннің жаңағы біздің дамуымызға Қазақстанда ондай бір қатысы жоқ. Ол енді дінге тіл тигісі келетін адамдардың айтатын бір уәждері шығар. Ал бірақ оған қатысы жоқ. Оны біз өйтіп олай тікелей айта алмаймыз ғой. Енді қазір өкінішке орай дінді қаралайтын адамдар көбейіп кетті ғой. Қит етсе болды, намаз оқитыннан діннен көретін адамдар пайда болды. Олардың бәріне мән бере алмаймыз біздер. Өйткені бірақ сұраймыз да, сіз не үлес қосып жатырсыз елімізге? Қандай үлес қостыңыз? Ғылымда, білімде, техникада, технологияда қандай үлес қостыңыз? Сол сұрақты сұрау керек та. Жарайды, намазхан ретінде мен жарайды. Мен мынандай үлес қосып жатырмын, сен не үлес қоса аласың?